Бүгін Астанада Шығыс Қазақстанның музыкалық мұрасы атты антология алашқа жол тартты. 1000 данамен шыққан 18 дискіден тұратын музыкалық шығармаға қазақтың әртүрлі ұлттық аспаптарымен орындалған Шығыс Қазақстанның 400-ге тақау дәстүрлі әнімен күйі қамтылған. Абай, Әсет, Уәйіс, Шәкәрім. Шығыстың шамшырақтарынан бастап бүгінгі дәстүрлі әншілердің әндері Байжігіт, Кет Бұғадан бертінгі Секен Тұрысбектердің күйлеріне дейін енген жинаққа. Тіпті Қытайдан Дәнеш Рақышев әкелген әндер де қамтылған. Композитордың өз орындауындағы әндер жаңа техникамен тазаланған. Сиқырлы сазды сырнай сарыны, күміс көмей әншінің құйқыл жұта салған әні. Шіркінай, шығыстың шырайлы келбеті алып теңіздің асау толқынындай ойнақсап, көз алдымызда көлбеп кетіп барады. Дала дауысының қасиетінен айналды. Шығыс әндеріне тән, Алтай Тарбағатай мектебіне тән сарын, бұл пентатоникалық дыбыс қатар дейміз ең бастысы. Осы дыбысқа өте жаңағы бай, қай жағынан болсақ өте сұлу, сағынышты, қандай жаңағы адамның жүрегін қозғайтын, елжірететін өзіндік сарыны бар үлкен жаңағы мектеп. Рас, осы дала мектебінің дарындары домбырамен даралықты дартты. Қолын жырды құлагер қылған шығыстың ақтаңгер ақындарымен қағысынан қателіп кетпейтін дәулескер күйшілерінің, жестаңдай әншілері мен сырлы сыбызғышларының сарыны осылайша атадан балаға аманат боп жетті. Кешегі Әсеттерден, Байжігіттерден қалған қазақтың әні мен күйі бүгінгі соңғы қазіргі қазақ сахнасында жүрген саңлақтардың қаймағын бұзбай, дәстүрді бұзбай орындап жүрген азаматтар келесі ұрпаққа беріп кету үшін бұл тарихи жәдігердің рөлі, атқарар рөлі, пайдасы орасан зор деп түсінемін. Аудио жинақтың шығуына мұрындық болған жандарға алғысын айтып, көңілден шыққан көркем сөзін арнаған ел ағалары да Ерке Ертіс елінің елеулі өнегесіне тәнті. Кемеңгер Абай, Шежіре Шәкәрім, Әсет пен Жәнібек, сыбызғышылар Шанақ пен Кәлек Ақсақалдың есімдері қазақ музыкасының тарихында алтын әріптермен жазылар сөзсіз деп зиялылар жоғары бағасын да берді тіпті. Бұл дискті жаңағы біз әуендерді барлығын бұрынғы сапасынан гөрі тазаладық, сөйтіп бұны құю әдісімен дискті жаздық. Одан кейін жаңағы ішінде қосымшасы бар. Аудио кітапты қыздың құнын сұраса да алуға құлшылыс білдіргендер көптей төлейелері. Бірақ жинақ кітапхана, мектеп сияқты рухани білім орындарына тегін таратылады. Сондықтан ұлттық құндылықтарды ұлықтап, дәстүрімізді дәріптейтін бұл бастама үлгі болар басқаға. Шеңгілдің өлдір сұлындай, деп салған әнін сұлу бай. Алматы Әбдіраман, Дархан Әлібек, ұлттық арна.